Жетсудағы облыстық маңызы бар жолдар мен республикалық күре жолдар учаскелеріндегі құрылыс жұмыстары келесі жылы толығымен аяқталады. Бұл туралы Панфилов ауданына іссапармен барған Жетсу облысының әкімі айтты. Бейбіт Исабаев өңірдегі әлеуметтік нысандарды да аралап көрді. Жаркент Қорғас тасжолының 32 шақырымына орта жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бүгінгі күні екі қабат асфальты бетон жабыны төселіп, жол қозғалысы ашылған. Қазір Жаркент пен Қорғас арасындағы елді мекендердің жол бойын абаттандыру жұмыстары жүріп жатыр. Қорғас ауылына тротуар салынды. Ақкент пен Ават елді мекені арасына ұзындығы 1300 метр жүргіншілер жолы төселуде. Сол сияқты Қырыққұдық, Алтүй, Ақкент, Ават елді мекендерінде сыртқа жарықтандыру тректерін орнату жұмыстары аяқталуға жақын. Жаркент Қарғос автомобиль жолының 328-ші және 360-ші шақырым аралығында 32 шақырымда орташа жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Ода Нұрлы жол 7 деген мердігер мекеме жұмыс жасап жатыр. Енді толықтау аяқтау бізде контрактымызға сәйкес жылдың соңына шейін қарастырылған. Бірақ осы қараша айының 10-ына шейін толықтай құрылыс жұмыстарын аяқтап пайдалануға беруді жоспарлап отырмыз. Сарыөзек Көктал автожолының 110-178 шақырым жол бөлігінің орташа жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар Көктал ауылынан Алматы Қорғас трассасына шығатын 15 шақырым автожолдың орташа жөндеу жұмыстарына мердігер анықталды. Биыл басталады. Барлық нысандардың толық аяқталуы келесі жылдың соңына жоспарланып отыр. Алтын емелдегі 20 шақырым жол үш қабатты асфальтпенен биыл толық бітеді. Обочиналары, абаттандыру жұмыстары, жол өзі былтыр ашылған. Одан бер жағында алтын емелі асуынан қоңыр өлеңге дейінгі жолға орташа ремонт жасалған. Енді қалып отырған участогы қоңыр өлеңнен Көктолға дейінгі 68 шақырым. Биыл облыстық деңгейдегі 193 шақырым және 54 елді мекеннің ішкі жолдары жөнделді. Жылдың соңына дейін облыстағы жақсы және қанағаттандырарлық жағдайдағы жолдардың үлесі 94%-ға жетеді. Естеріңізде болса, былтыр алдыңғы жылы мен осы ауданға келгенде біз уәде бергенбіз. Біздің негізгі мақсатымыз 25-ші жылдың аяғында облыс көлемінде Талдықорғаннан Ақшеге дейін, Дружбаға дейін жолды бітіреміз. Талдықорғаннан Балқаш көліне дейін жолды бітіреміз. Және осы Қорғостан басталғаннан Сарыөзекке дейін жолды бітіреміз деген. Сол жоспар бойынша осы алға қойған мақсаттарымыздың бәрін біз жүзеге асырамыз. Біздің облысымыздағы республикалық облыстық маңызы бар күре жолдардың барлығының жырын Құдай қаласа біз келесі жылы күзде аяқтаймыз. Жаркентте биыл 1200 балаға арналған жайлы мектеп ашылатын болады. Облыс әкімі заманауи үлгіде салынған Зәулім білім ордасына да барды. Барлық қажетті жабдықтар толық қамтылған. Қазірдің өзінде 1100 оқушы тізімге алынған. Ұстаздар құрамы да жасақталып жатыр. Негізгі 92 мұғалім қажет. Оның ішінде Алтынсарин Шоқан Уәлиханов атындағы орта мектептен оқушының көп ауысуына байланысты 25 мұғалім перевод арқылы келеді, ауысу арқылы. Ал 68 мұғалім конкурс арқылы қабылданады. Қазіргі уақытта барлық пән мұғалімдерінен құрам бар. Жаркент қаласында жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында салынған білім ордасы қараша айында пайдалануға берілмек. Жарқын Нұрланұлы, Жасұлан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы.